сөзді жалғап Алла тағала тағы бір сипат береді. Әдемі сипат, ол уахуа каллун аля мәула. Бұл сөз бекер шықпаған. Өзінің егесіне жүк дейді. Каллун деген сөз негізі көбінесе анау жетім жесірді асырап қалған адамдарға айтылады екен да. Мынау өзінің ағасы, жақындары қайтыс болғасын, соның шеттей бала шағасы қалады ғой. Баяғыдағылар оны детдомға өткізбеген. Оны мойнына алып, соны өзі асырағанда, яғни жоқ жерден өзіне проблема пайда болды ғой, жүк та. Жүк соны көтерді олар. Дәл сол сияқты, яғни жоқ жерден пайда болған проблема деген мағынада ғой, кәллун аля мәулаху деген. Өзінің егесіне жүк. Жаңалдегі Құдайды танымайтын адамның үшінші сипаты сол екен ғой. Ол Құдайды танымайтын адам Раббысына жүкті. Бекерге жүк қой. Жұмыс тауып береді. Жоқ жерден проблема табатын адам.